Еркін күрес жаттықтырушылары әкелі балалы Валерий мен Денис Насенковтардың рухына арналап жүрген ашық облыстық жарыс биыл 5-ші жыл ұйымдастырылды. Алдымен марқұмдар 1 минуттық үнсіздікпен еске алынды. Ашық облыстық турнир биыл сонымен қатар Екібастұз қаласының 60 жылдығына арналды және алғашқы сөз екібастұздық бас спортшыға берілді. Қонақтар, бүгінгі спорт шарасы құтты болсын. Баршаңызға зор денсаулық, спортта жаңа жеңіс тілеймін. Ең мықты спортшылар жеңіске жетсін. Құрметті қонақ ретінде Дмитрий Насенков шақырылды. Ол марқұмдардың біріне бала, біріне бауыр. Осы жарысты ұйымдастырушыларға алғыс білдіремін және осы турнир біздің қаламыз үшін дәстүрлі болғаны мені қуантады. Осы жарыстан шыққан балалар ертең республикалық халықаралық турнирлерде өнер көрсетіп, жеңіске жетеді деп сенемін. Әкемнің ісін жалғастырып жүрген бапкерлерге алғыс білдіремін. Қатысушыларға тілерім жеңісті белдесулеріңіз көп болып, мықтылар жеңіс тұғырынан көрінсін. Жергілікті өнерпаздар ән шырқаса, жасыбайлық акробаттар палуандар мен көрермендерге өздерінің шеберліктерін көрсетті. Айта кетуіміз керек, Светлана Анкичева Валерий Георгиевичтің дарынды шәкірттерінің бірі, жас өспірімдер арасында әлем чемпионы, Азия чемпионатының күміс қола жүлделерін алған еліміздің спорт шебері. Осы күні арнайы сыйлыққа ие болды. Өзінің бапкерлерін ол көзге жас алып еске алды. Біздің бапкерлердің рухына осындай турнир өткізіліп жүргені мені қуантады. Алдағы уақытта да түрлі жарыстарға қатысып, күресіп жеңістерге жетуге тырысамын. Біз барда біздің бапкерлер біздің есімізде болады. Айта кетуіміз керек, аталмыш жарысқа 2002-2003 жылдар аралығында 2004 жылы және одан кіші жылдары туған балалар мен қыздар қатысты. Валерий Георгиевичтің өзі әйелдер күресінің негізін елімізде қалағандықтан қыздар да осы күні жеңімпаздарды анықтады. 20 весовых категорий у нас. Балалар жалпы 20 салмақ дәрежесінде күресуде, 5 салмақ дәрежесінде қыздар белдеседі, қалғандарында ұлдар. Біздің турнирімізге барлығы 260 жас балуан қатысуда. Ал енді сол қатысушылар Ақмола, Шығыс Қазақстан, Қарағанды облыстарынан, Павлодар облысының Павлодар, Ақсу қалаларынан, Лебяжі, Қашыр, Ертіс аудандарынан ат терлетіп келсе, Екібастұздың намысын Жасыбай спорт мектебінің, Алексей Сергеевтің спорттық клубының, Солнечный кентінің тәрбиеленушілері қорғады. Және Екібастұздық балуан ұлдар мен қыздардың арасында Камиля Тезекбаева, Камиля Апекова, Дархан Абдраманов, Омар Медов, Кирилл Чербеков, Батырхан Теміров, Алихан Куатов, Келдіғайыр Зейнекен және Солнечныйдан Нұржан Кәрімжан турнир жеңімпазы атанды. Әрине, екінші мен үшінші орын алғандар да бар.